Атырау қаласының іргесіндегі ауылдардың бірінде еріктілер орталығы ашылды. Мектеп оқушылары қазірдің өзінде әлеуметтік тұрғыдан аз қамтылған 20 отбасыға көмек көрсеткен. Орталық балаларды шығармашылыққа баулайтын үйірме жұмыстарымен де айналысады. Оқушыларға сабақтан тыс уақытта алғашқы медициналық көмек көрсету, төтенше жағдай кезінде өздерін қалай ұстау керектігін де үйретеді екен. Бұл орталықтағы еріктілер өзгелердің өміріне бейжай қарай алмайтын қала тұрғындары алып келетін киім-кешек, ойыншықтарды жинаумен айналысады. Кейін оларды сұрыптап, мұқтаж жандарға таратады. Еркінқала ауылдық округінде әлеуметтік тұрғыдан аз қамтылған 130 отбасы тұрады. Осы орталыққа келіп жүрген балалар бүгінгі таңда ашылғаннан бері 20 шақты қайырымдылық іске атсалысты. Өздерінің қолдарынан келгенінше манағы экологиялық бағытта, немесе қайырымдылық бағытта, немесе мұқтаж жандарға көмектесу, немесе үйлерінің бір шаруаларын жасап беру арқылы көптеген шаруаларды, ірілі ұсақты шаруаларды атқарып жатыр. Еріктілер орталығының жұмысына 7-9 сыныптың 20 шақты оқушысы тартылған. Өзгелерге көмек қолын созып, қатарластарыңда елге жақсылық жасауға үндеу өте сауапты іс. Бұл қоғамдық жұмыс бізге сонысымен ұнайды, дейді еріктілер. Келесі жылы волонтерлар жылы болғандықтан бізде волонтерларды өте көп жасап беру керек, себебі оларды мотивация беру керек оларға, деп оларды сондай бір қайырымдылыққа, тек қана қайырымдылықпен емес, экология, технология жақтарынан да мысалы өзіміздің елімізді дамытуға көмектесу керек. Еркінқала ауылының тұрғыны Мадина Ерназарова мұнда жұбайы және 3 баласымен пәтер жалдап тұрады. Балаларының бірі сал ауруымен ауырады. Еріктілер бұл отбасына тұрақты түрде көмектесуге тырысады. Бүгін олар азық-түлік пен дәрі-дәрмек әкелді. Волонтерлік ұйымдарыңызға рахмет, сау болыңыздар. Балдарым оқуды жақсы оқып, үлкен оқуларды оқып, армандарына жетсе берсін. Ата-аналарына рахмет, осындай ұйымдарға еркілі етіп жіберіп отырған балдарыңызды. Өсіп өніп, армандарына жетсе берсін. Атырау өңірінде түрлі шаралар мен әлеуметтік жобаларға белсенді қатысып жүрген 1000 шақты ерікті бар. Олар көмекке зәру жандарға қолғабыс етуді ел алдындағы парызымыз деп біледі. Ардақ Айбарұлы, Гүлмира Сүттібаева, Амантай Мәтенов, Атырау, хабар 24.